Хабарымызды жалғастырамыз. Олы женістің 70 жылдығына тыңғылықты дайындалу мәселесі басты назарда. 2014 жылды қордындылаған облыстық ардагерлер кеңесі алдағы жылға осындай мақсат міндеттер қойып отыр. Тілшіміз жалғастырсын. Облыста 100 мыңға жоқ ардагер бар. Солардың көпшілігі бүгіндер ардагерлер кеңесіне мүше. Аға толқын өкілдері елді мұна сүбелі үлес қосып, жас ұрпақты тәрбиелеуде ауқымды жұмыстар атқарып келеді. Бұл жөнде облыстық ардагерлер кеңесінің президиумының кеңейтілген отырысында айтылды. Ардагерлеріміздің жай күйі мен денсаулық жағдайы кеңестің үнемі бақылауында. Біздің жұмысымыз жастарды отансүйгіштікке тәрбиелеуге бағытталған. Биылғы жоспарымызда ауқымды көптеген тәрбиелік маңызы бар шараларды өткізбекпіз. Жиында талқыланған келесі мәселе ол ұлы женістің 70 жылдығына орай аудандарда атқарылып жатқан шаруалар. Яғни әңгіме сұрапыл соғыс жылдары жауға қарсы шығып қан майданға қатысқан жандардың есімдерін мәңгіге есте сақтау жайында болды. Бүгіндері Қызылжар ауданында көзі тірі 12 соғыс ардагері және 1000-нан астам тыл еңбеккері бар. Қазір мұндағылар соғысқа қатысқан ардагерлер жайлы фильм түсіріп, Кеңес одағының батыры атты кітап шығаруды жоспарлап отыр. Бұдан өзге ауданда ескерткіштерді қалыпқа келтіру бойынша да шаруалар тындырылып жатыр. Мектептерге Бағалыпты училище дейміз, колледжға, соқ колледжға кімнің атын бермекшіміз, герой соттыруда, участник Великой Отечественной войны Курбатов, Владимир Михайлович Тенгісінің атын беруге, сонда біздің қаулы шығардық. Мынау Шахау, неда Шахавской село мектебіне, орта мектебіне Кәселіп Мәжит деген соғыс ардагерінің сонда ескерткіш қойылған балалары менен енді соның атын сол мектепке бермекшіге сонда біз қабылдадық. Бүгіндері өңірде 280 ұлы отан соғысының ардагері, тағы 13367 тыл еңбеккері бар. Солардың 811-і сұрапыл соғыс жылдары ауыр жұмыс жасап, қазір бейнетінің зейнетін көріп, түрлі наградалармен марапатталған. Ал ұлы женістің 70 жылдығы қарсаңында сол қасіретті жылдары женісті жақындатуға үлес қосқандардың барлығы назарсыз қалмақ емес. Мағжан Ахмазина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.